Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахиррабилаламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахби ажмаин. Иманның ләззатын, дәмін сезіну. Рас, жеген тамағымыздың, демалуымыздың және де адам баласының тәніне рахат беретін әрбір өткінші нәрселердің ләззатын, дәмін, рахатын сезінгеніміз секілді, иманның, ғибадаттың, құлшылықтың, сауаптың да ләззатын сезінуге болады екен. Шын мәнінде сауаптың, иманның, құлшылықтың ләззаты бұл өткінші әлгі нәпсіге адам баласының тәніне қош келетін ләззаттан да баянды екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мына үш нәрсе кімде болса, ол шынайы түрде иманның ләззатын, дәмін, рахатын сезінеді деген. Біріншісі, Алланы және пайғамбарды бүкіл нәрседен артық жақсы көру. Шын мәнінде жақсы көруге лайықты Алла және оның елшісі. Ал енді ата-анамыз, отанымыз, бала-шағамыз және басқа нәрселерді қалайша біз Алла Тағаладан кем жақсы көреміз деп айтуымыз мүмкін. Сол ата-ананы бізге берген, бала-шағаны берген және біздерге сүйкімді болған, қымбат болған нәрсенің бәрін беріп отқан бізге Алла Тағала. Лайықты түрде жақсы көруге бұл ең бірінші Алла тұрады. Өйткені біз бір адамды жақсы көруіміз мүмкін, алайда ол бізді жақсы көрмеуі табиғи нәрсе. Біз біреуге жақсылық жасауымыз мүмкін, бірақ ол бізге жамандық жасауы мүмкін. Ал шын мәнінде біз егер Алланы жақсы көрген болсақ, Алла да бізді жақсы көреді. Алла үшін жақсылық жасаған болсақ, Алла Тағала оған міндетті түрде қарымын, сый-сияпатын еселеп қайтарады. Сол үшін біз Алланы және оның елшісі сүйікті пайғамбарымызды барлық нәрседен артық жақсы көрген болсақ, сол кезде біз иманның ләззатын сезінеді екенбіз. Екіншісі, жақсы көрген нәрсемізді Алла үшін жақсы көру. Алла Тағаланың біздерге жақсы көрсеткен нәрселерін жақсы көру, немесе бір кісіні Алла үшін жақсы көру, бұл өте маңызды. Рас, біреуді біз мансап үшін, немесе дәулеті үшін, немесе қолында тұрған бір мүмкіншілік үшін көз бояушылықпен жақсы көруіміз мүмкін. Немесе шынайы түрде жақсы көрсек те, ол адам біздің жақсы көргенімізге лайықты болмауы мүмкін. Ал егер біз Алла үшін жақсы көрген болсақ, біз оның қарымын, сауабын, қайтарымын адамнан емес, Алладан күтеміз. Сол кезде біздің қарым-қатынасымыз, біздің бір-бірімізге деген мәмілеміз жоғарғы деңгейге шығады. Яғни біз Алла үшін жақсы көрген болсақ, сол кезде біз иманның ләззатын татуға біздерге Алла Тағала мүмкіншілік жасайды. Үшіншісі, Алла Тағала бізді күпірліктен, яғни имансыздықтан құтқарғаннан кейін сол күпірлік пен имансыздыққа қайтуды құдды бір отқа түсуді жек көргеніміз секілді, оттан қашқанымыз секілді жек көріп қашқан кезде Алла Тағала бізге иманның ләззатын сыйлайды екен. Егер Алла Тағала біздерді тура жолға салып, хидаятқа ердірген болса, өткен надандығымызды немесе күнәлі істерімізді аңсап, соны көксеп армандаудың ешқандай қажеті жоқ. Ал егер Алла Тағала кімге иман атты, хикметті, иман атты, байлықты нәсіп еткен болса, біз оны барынша құрметтеп, барынша соны байлық біліп, бұрынғы өткен жаңағы күпірлігімізге немесе күнәлі істерімізге қайтуды жек көруіміз қажет екен. Міне осы айтылған үш нәрсені біз бекем болған жағдайда Алла Тағала біздерге иманның ләззатын, оның рахатын таттырады екен. Тағы бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям былай дейді. Егер кімдегімнің бойында мына үш қасиет болса, Алла Тағала оған иманның ләззатын, рахатын сыйлайды дейді. Біріншісі, жалғыз болған, Алла Тағалаға ешқандай ортақ қоспай құлшылық жасау және оған ғана иман етіп илану дейді. Яғни жасаған әрбір жақсылығымызды, құлшылығымызды, ғибадатымызды, мінәжатымызды бір ғана ешқандай ортағы жоқ, лайық болған Алла Тағалаға құлшылық жасайтын болсақ және оған кіршіксіз сенетін болсақ, шынында да Алла Тағала біздерге иманның дәмін таттырады. Одан кейін әрбір жылы, әрбір уақыты келген кезде зекетін шын көңілмен, бар ықыласымен, ынта-шынтасымен, бар көңілімен беруді. Зекет беру адам баласын жүгіретінде емес. Адам баласына бір қиыншылық ретінде емес, соған бар ынта-шынтасымен, шын көңілімен зекетін беретін болса, Алла Тағала оған шынында да иманның ләззатын нәсіп етеді екен. Міне, сол зекет берген кезде
малының арығын, ақсақ тоқсағын көтеремін, ең әлжуазын емес, орташасын беру. Шын мәнінде Алла Тағала сіздерге малдарыңның ең мақтысын бер деп әмір етпейді дейді. Сонымен қатар ең жаманын, ең бағасызын да бер деп сұрамайды дейді. Сондықтан да біз зекетімізді берген кезде Алла Тағала әлбетте баршамызға зекет беруді нәсіп етсін. Берген күннің өзінде шын көңілімізбен, бар ынта-шынтамызбен, еркімізбен беруді және берген кезде де малымыздың ең нашарын, ақсақ тоқсағын, тентегін немесе әлсізін емес, орташасын берсек, иншалла Алла Тағала біздерге иманның ләззатын татуды нәсіп етеді екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тағы бір хадисінде кімдегім тәңір ретінде, раб ретінде Алладан, дін ретінде исламнан, пайғамбар ретінде Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямнан риза болатын болса, соған көңілі толатын болса, соны ұстанғаны оған үшін мақтаныш болған болса, ол адам иманның дәмін татады дейді. Яғни Алланың құлы екендігіне, ислам дінін ұстанған мұсылман үммет екендігіне және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның соңынан ерген үмметі ретінде соған риза болып, бар шынта ынтасымен көңілі тоқ болса және өзге құндылықты, өзге мәдениетті, өзге өркениетті іздеп, соны аңсап, соны көксемей, осыған риза болып, осыған көңілі толып, осы оны риза қылатын болса, шынында да ол адам бақытты болады, шынында да ол адам иманның дәмін татады. Және бір хадисте пайғамбарымыз алсам былай дейді: харам нәрсеге, яғни тыйым салынған нәрселерге қарау ібілістің уланған оғы іспеттес дейді. Кімдегім осы харам болған нәрсеге қараудан Алла үшін бас тартатын болса, Алла Тағала оның жүрегіне ләззатын тататын иман нәсіп етеді, иман сыйлайды дейді. Яғни харамға қарауды Алла үшін біз тастайтын болсақ, Алла Тағала соның қарымы, сауабы, сыйыр ретінде біздерге жүрегімізге ләззат сыйлайтын иман береді екен. Міне, осы айтылған нәрселерге иншалла бекем болатын болсақ, біздер иманымыздың ләззатын, оның рахатын тататындай дәрежеге жетеді екенбіз. Алла Тағала сондай дәрежеге жетуді баршамызға нәсіп етсін.